құрамы. Сабақтың мақсаты сөздерді сөз құрамына талдау, сөзге жалғанатын қосымша түрлерін ажырату. Бағалау критерийлері сөздерді сөз құрамына талдайды, сөздегі жұрнақ пен жалғауды ажыратады. Ендеше бейне жазбаға назар аударайық. Мемлекеттік рәміздер мемлекеттің тәуелсіздігін білдіретін нышан. Оларға биік мәртебе 1992 жылдың 4 маусымында беріліп, дәл осы күн рәміздер күні болып бекітілген болатын. Қазақстан Республикасының мемлекеттік туының авторы Шәкен Ниязбеков, ал елтаңба авторлары Жандарбек Мәлібеков пен Шота Уәлиханов. Еліміздің қазіргі әнұранына 2005 жылы өзгертулер енгізіліп, әнінің авторы Шәмші Қалдаяқов, сөзін жазғандар Жұмекен Нәжімеденов және елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Тәуелсіздік тұғырының тұтқасы болған еліміздің рәміздері жайында білу әрбір азамат пен азаматшаның міндеті. Балалар, көрініс не туралы? Көріністен қандай ой түйдіңіздер? Иә, балалар, рәміздердің маңызы туралы түсіндік. Демек, мемлекеттік рәміздер мемлекет тәуелсіздігін білдіретін нышан. Рәміздерді құрметтеу біздің парызымыз. Балалар, осы елтаңба мен ту туралы Кеңес Оразбекұлының аңыз әңгімесін мұқият бірге оқимыз. Сонау ерте заманда, бүгінгі қазақ елінің төрінде ай мүйізді, аққу қанатты қос пырақ өмір сүріпті. Сол қос пырақтың мінген ерлер дүниені шарлапты. Көп уақыт өткен соң, отан оттандастық деп, олар туған еліне қайтып оралыпты. Сонда қос пырақтың алдынан қалқыған қыран шығып, «Я, не көрдіңдер, не түйдіңдер?» депті. Сонда қос пырақ, көргенімізді айтсақ, көп сөз, түйгенімізді айтсақ, әркімнің өз жері жұмақ екен депті. Туған жер тұғырың, туған ел қыдырың деп қостапты қыран. Жаңғырағымызды өз еліміздің төріне тігуге бел байладық дейді қос пырақ. Онда алдарына жарылқасын, жаңғырағымыз биік болсын дейді қыран. Сонда қос пырақ тұрып, тауып айттым қыран, ынтымақты игілік дейді. Сол игіліктің арқасында Қазақстан атты елдің мәңгілік рәмізіне айналсақ, біз үшін бақыт емес пе? Онда бақытымыз баянды болсын. Міне, қысқаша түйіп айтсақ, еліміздің елтаңбасы мен туы осылайша пайда болыпты. Мәтіндегі негізгі ой не туралы? Қазақстан, елтаңба, әнұран, тәуелсіз ел, ата заң, ту туралы екен. Тапсырма, мәтіннен нақыл сөздерді тауып оқимыз да мағынасын түсінейік. Отан оттандастық, туған жер тұғырың, туған ел қыдырың, ынтымақ түбі игілік. Бұл нақыл сөздердің ортақ мағынасы отанды, туған жерді, елді сүю және құрметтеу. Енді оқушылар, осы мәтіндегі қарамен жазылған сөздерді атап шығайық. Тапсырма, өз бетімен жұмыс, сөздерді сөз құрамына талдаймыз. Ол үшін өткен білімді еске түсіріп алайық. Сөз дегеніміз не? Сөз заттың, сапаның, қимылдың атауы. Түбір дегеніміз не? Түбір сөздің одан әрі бөлінбейтін мағыналы бөлігі. Қосымша дегеніміз не? Сөздің түбірге жалғанған бөлігін қосымша дейміз. Енді оқушылар, заманда ерлер игіліктің мәңгілік. Тексереміз. Енді оқушылар, қосымша екіге бөлінеді екен. Міне осы туралы бейне жазбаға назар аударайық. Асхана. Қарның ашты ма? Қазір үйге жетеміз. Анамыз ас әзірлеп қойған шығар.
Әрине, тамақты үйден ішемін. Біздің анамызға жететін аспаз бар ма? Айтыңызшы. Бүгін біз қосымшалар туралы сабақ өттік. Қалай аталушы еді? Жұрнақ пен жалғау ма? Иә, олар өте қызық. Сөздің мағынасын өзгертетін қосымшаны жұрнақ дейді. Ол былайша белгіленеді. Мысалы, қой бұл үй жануары болады. Оған ш жалғасаң, сол қойды бағып жүрген адам болып шыға келеді. Дәрі қана. Ал дәрі сөзіне ерді қоссақ, дәрігер сөзі пайда болады. Дәрігер науқас адамдарды емдейтін маман. Осындай жұрнақтар арқылы пайда болған жаңа сөзді туынды сөз дейміз. Сонда, осылардың бәрі жаңадан туған сөздер ме? Иә, бірақ туған емес, туынды сөз. Кейбір қосымшалар жаңа мағына тудырмайды. Олар жалғау деп аталады. Оларды былайша белгілейді. Мысалы, асқа қа, дәрінің нің, ағаштар тар, жапырақты т қосымшалары жаңа мағына тудырмайды. Сонда жалғау, ат айтып тұрғандай, сөздерге жалғанып, оларды бір-бірімен байланыстырады екен ғой. Мысалы, көлікке отыр. Иә, солай. Сондай-ақ жалғаулар жұрнақтардан кейін жалғанады. Мысалы, дәрігердің деген сөзде дәрі түбір, гер жұрнақ, дің жалғау. Балықшылар деген сөзде балық түбір, ш жұрнақ, лар жалғау. Осы алған білімдеріңізді жаттығу барысында орында. 27-ші жаттығу. Өлеңді мәнерлеп оқу, сөз құрамына талдау. 29-ші жаттығу. Сөздерді көшіріп жазып, сөз құрамына талдау. Тексереміз. Жүзгішті, жүз түбір, гіш жұрнақты жалғау. Көлшік, көл түбір, шік жұрнақ. Достықпен, дос түбір, тық жұрнақ пен жалғау. Мектепте, мектеп түбір, те жалғау. Сабақ туралы қорытынды. Сөз құрамы түбір сөз, қосымша, жұрнақ, жалғау екен. Үйге тапсырма. 28-ші жаттығу, 107-ші беттегі. Енді оқушылар, бүгінгі сабақ туралы кері байланысты жетістік баспалдағы әдісі бойынша беріңдер. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.